Жеңімпаздың көлігі. Сонда бүгін бола ма? Бүгін не болады? Ах, сен не білуші едің, Фердинанд. Жүк көлігі келді. Демек, Матадор бұқа таңдайды. Ал ол кімді таңдайды? Әрине, менің әкемді. Ал мүйізім өскенде менің кезегім келеді. Әлемдегі ең айбынды бұқаны, мына мені, ұлы Валентені көру үшін бүкіл Испаниядан халық ағылады. Мен Матадорды жеңем. Адам бұқаға қарсы. Жақсы бола ма? Жоқ. Керемет бола ма? Әрине, халық мені чемпион деп атап кетеді. Сосын қалған өмірімді патшадай өткізем. Армандай бер, Валенте. Бірақ ол мені таңдайды.